Ақтауда 120-дан астам лифтіні ауыстыру керек. Тозығы жеткен жедел сатылар екі күннің бірінде бұзылып қалады, дейді тұрғындар. Салдарынан жұрт жоғары қабатқа жаяу көтерілуге мәжбүр. Былтырғана қойылған 10 шақты жедел саты да істен шықты. Жауаптылардың айтуынша белгісіз біреулер бөлшектерін ұрлап кеткен. Ветер мешает, он, то есть вот из-за этого уже не идет, не закрывается. Вот у нас все соседи мучаются вот. Көпқабатты үйдің тұрғыны Кристина Гурцинес жаяу жүруден шаршығанын айтады. Лифтлер жиі бұзылады. Тұрғындар жауапты мекемелерге талай рет өтініш жазған. Алайда құлақ асар ешкім жоқ дейді. Этот лифт годами не работает. Мына лифт бірнеше жылдан бері бұзылып қала береді. Қатты жел болса да тұрып қалады. Пәтер иелері кооперативіне айтқан едім. Алайда сендердің мәселелерің өздерің шешіп алыңдар деді. Ал мына қасындағы лифт былтыр қойылды. Су жаңа, бірақ екі аптадан бері тұрып қалды. Тұрғындардың айтуынша, 4-ші шағын аудандағы бірнеше үйдің лифтлері тұрып қалған, себебі бөлшектері ұрланып кеткен дейді. Украли кабели, говорят. Сымдарын ұрлап кеткен дейді. Бұл бәсекелестік компания болуы мүмкін. Бізге жауаптылар жаңа лифт болғанмен көп уақыт жасамайды деді. Белім ауырады, 6-шы қабатта тұрам, мініп түсу өте қиын. Мен сияқты егде жастағы адамдарға лифтінің жасамай қалуы мұң болды. Тезірек іске қосылса жақсы болар еді. Қаладағы жедел сатылардың бөлшектері жиі ұрланатынын жауаптылар растады. Қазіргі таңда тексеру жүріп жатыр. 2 миллион теңгеден астам шығын келген. Қосалқы бөлшектері ұрланғаны анықталды. Ол бойынша мына қызмет көрсеткен Ақтау лифтілері мекемесімен бірлесіп, полицияға арыз жазылған болатын. Қала әкімдігі тарапынан да жазылды. Қазіргі таңда полиция қызметкерлері тиісті іс-шаралар жүргізуде. Келтірілген шығынды, келтірілген ұрланған желілердің мөлшерін түгел анықтап біздер бердік. Ақтау қаласы бойынша жалпы саны 938 дана жедел саты орнатылған. Оның 550 данасы смарт картасы қызмет етеді, және 388 данасы смарт карта арқылы қызмет етеді. Жалпы қала әкімдігі теңгерімде 278 дана жедел саты бар. Оның ішінде 124 лифт тозып тұр. Былтыр жергілікті бюджет қаражатына 15 жедел саты ауыстырылыпты. Биыл тағы 15-ін жаңарту жоспарланған. Бұл мақсатта 212 миллион теңге жұмсалмақ. Қалғандары қаражат бөлінсе кезең-кезеңмен ауыстырылады, дейді әкімдік. Ал бөлшектер ұрланған лифтлерді жөндеу жұмыстарына ақша кінәлілерден өндірілмек. Ал оларды тапқанша тұрғындарға оңай болмайын деп тұр. Әйгерім Ашықбаева, Ринат Сүлеев, хабар 24, Ақтау.